Номері 10-ші дәріс. Тақырыбы триггерлер. Жоспары. Бірінші, деректердің тұтастығы. Екінші, триггерлерді құру. Деректердің тұтастығы. Мәліметтер қоры жұмыс істеген кезде деректердің тұтастығы қамтамасыз етілуі керек. Деректердің тұтастығы негізгі кестелердегі жазбаларды жою кезінде кестелердегі жазбалар арасындағы байланыстың тұтастығын қамтамасыз ету деп түсініледі. Яғни, кестелердегі жазбаларды жойғанда, олармен байланысты жазбалар бағынышты кестелерден де автоматты түрде жойылуы керек. Деректердің тұтастығы сақталмаған жағдайда, уақыты жеткенде мәліметтер қорында бағынышты кестелерде негізгі кестелерде жоқ жазбалармен байланысқан көптеген жазбалар жиналады. Бұл мәліметтер қоры жұмысының бұзылуына және қолданылмайтын деректермен бітелуіне әкеледі. Деректердің тұтастығын қамтамасыз ету үшін SQL сервер диаграммаларды және триггерлерді пайдаланады. Диаграммалар, егер бағынышты кестелерде негізгі кестелермен байланысты жазбалар болса, онда негізгі кестелердегі жазбаларды жоюды бұғаттайтын мәліметтер қоры компоненттері. Сондықтан диаграммалар деректердің тұтастығының бұзылуын болдырмайды. SQL серверде диаграммалар диаграмма шеберінің көмегімен жасалады. Оның сипаттамасы зертханалық жұмыстарда ұсынылады. Триггерлер Visual Basic бағдарламасында оқиғаларды өңдеу процедурасының аналогы. Яғни олар SQL командаларын орындайды. Егер кестемен қандай да бір әрекеттер жүргізілсе, мысалы жазбаларды қосу, өзгерту немесе жою. Триггерлердің көмегімен негізгі кестеден жазба жойылғанда, онда бағынышты кестеден онымен байланысқан жазбаларды автоматты түрде жоюға болады. SQL тілі көмегімен триггерлер құруды қарастырамыз. Триггерлерді құру. Триггерлер мәлімет қоры серверінде орналасқан процедура болып табылады. Және мәліметтер қоры жазбалары түрлендірілген кезде, яғни бағандарды өзгерткен кезде, немесе бағандарды жою және қосу кезінде автоматты түрде шақырылады. Сақталынды процедурадан өзгешелігі, триггерлер клиенттік қосымшадан шақырылмайды. Сондай-ақ оларға параметрлерді жіберіп және олардан нәтижелерді алу мүмкін емес. Сондай-ақ тоқтатылған транзакцияда триггер жасаған өзгерістер де жойылады. Триггерлер әдетте бизнес ережелер деп аталатын бағдарламаны іске асыру үшін қолданылады. Олардың көмегімен әртүрлі шектеулерді жүргізу ыңғайлы. Мысалы, бағандар мәніне шектеу немесе сілтеме тұтастығын шектеу. Сондай-ақ мәліметтер қоры мен жұмыс статистикасын жинақтау немесе жазбалардың резервті көшірмесін алу сияқты әрекеттерді орындау. SQL серверде триггерлердің екі түрі бар. Кестеде болған оқиғадан кейін орындалатын триггерлер. Егер командалар қандай да бір себептермен сәтті аяқталмаса, триггер орындалмайды. Екіншісі, кестедегі болатын оқиғаның орнына орындалатын триггерлер. Бұл жағдайда оқиғалар, жазбаларды қосу, өзгерту немесе жою орындалмайды. Оның орнына триггер ішінде көрсетілген SQL командалар орындалады. Триггерлердің бірінші түрі кесте оқиғаларын өңдеу үшін пайдаланылады. Екіншісі, деректердің тұтастығын қамтамасыз ету үшін, яғни негізгі кестеден онымен байланыстырған жазба өшірілген кезде қосалқы кестедегі жазба өшіріледі. Триггерлер нақты бір кесте үшін жасалады және автоматты түрде орындалады. Егер олар үшін жасалған кесте мен оқиғалар жазбаларды қосу, өңдеу немесе жою болса. Триггерлер олар жауап беретін командалардың түріне байланысты ерекшеленеді. Триггерлердің үш түрі бар. Insert trigger. Insert командасын пайдаланып деректерді енгізу кезінде іске қосылады. Update trigger. Update командасын пайдаланып деректерді өзгерту кезінде іске қосылады. Delete trigger. Delete командасын пайдаланып деректерді жою кезінде іске қосылады. Delete, insert, update және for, after, instead of, insert, update триггердің қай командаға жауап беретінін анықтайды. Оны құру кезінде кем дегенде бір команда көрсетілуі керек.
2 немесе барлық 3 командаға жауап беретін триггерді жасауға рұқсат етіледі. Жаңа сұраудың қойындысында триггер құру үшін келесі синтаксисі бар create trigger командасын теру керек. Мұнда оның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Мұнда триггер аты бұл құрылатын триггер аты, кесте аты триггер құрылатын кестенің аты. Егер alter параметрі пайдаланылса, онда триггер оқиғадан кейін орындалады. Ал егер параметр instead of болса, онда оқиға орнына орындалады. Insert, update және delete параметрлері онда триггер орындалатын оқиғаны анықтайды. With encryption параметрі триггер орындалу кезінде деректерді шифрлауды іске қосу үшін қолданылады. SQL командалары бұл триггер екпінді болған кезде орындалатын SQL командалары. Студенттер кесесіне әртүрлі триггерлер құрудың салдарын қарастырайық. Мысалы, студенттер кестесіне жаңа жазба қосу кезінде экранда жазба қосылды хабарын көрсететін қосу триггері. Триггерін құру. Оның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Келесі мысал, студенттер кестесіне жазбаны өзгерту кезінде экранда жазба өзгертілді хабарын көрсететін өзгерту триггерін құру. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Үшінші мысал, студенттер кестесінен жазбаны өшіру кезінде экранда жазба өшірілді хабарын көрсететін өшіру триггерін құру. Оның жазылуы синтаксисі коды мына жерде келтірілген. Бұл мысалда студенттер кестесінен жойдың орнына begin және end арасындағы код орындалады. Ал delete екі командасынан тұрады. Бірінші команда студенттер кестесіндегі жазбалармен байланысты бағалау кестесінен барлық жазбаларды жояды. Яғни оларда бағалау студенттің коды өшірілетін студент кодына тең. Студенттің өзі студенттер кестесінен алынады. Оның жазылу синтаксисі немесе коды мына жерде келтірілген. Мұнда жойылатын жазба deleted қызмет сөзімен бейнеленеді. Деректердің тұтастығын қамтамасыз ету үшін триггерлер әдетте диаграммамен бірге қолданылады. Бірақ біз мұндай триггерлерді диаграммаларды қолданбай қолданамыз. Бірақ біз диаграммаларды триггерлерсіз қолдана алмаймыз. Триггерді жою үшін drop trigger командасын қолдану керек. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Drop trigger триггер аты. Триггерді сөндіру. Біз триггердің әрекетін тоқтатқымыз келеді, бірақ оны толығымен жойғымыз келмейді. Бұл жағдайда оны disable trigger командасының көмегімен уақытша сөндіруге болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Disable trigger триггер аты on кесте аты. Триггер қажет болған кезде оны enable trigger командасын қолдана отырып қосуға болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Enable trigger триггер аты on кесте аты. Қорытындылай кейде бұл дәрісте деректердің тұтастығы туралы түсінік айтылды. Триггер дегеніміз не? Және SQL серверде қолданылатын триггерлердің түрлері, триггерлермен жұмыс істеу үшін қандай командалар қолданылатыны туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.